Жыл басынан бері мал мен құстың барлық түрі бойынша 2700 тоннаға жоқ ет, 6200 тоннадан астам сүт өндірілген. Асыл тұқымды мал басын көбейтетін шаруа қожалықтарының саны артып отыр. Қазір облыста 26 ауыл шаруашылығы кәсіпорны мал өсірумен айналысады. 2012 жылдан бастап 12 мыңнан астам бас сатып алынды. Оның ішінде 3,8 бас асыл тұқымды құнажын жақын және алыс шетелдерден әкелінген. Былтыр қазан айында субсидиялауға 42 миллиард теңге бөлінді. Жалпы мал шаруашылығын дамытуға мол күш салып отырмыз. Жыл сайын оның санын арттыруға аса мән беріледі. Ол үшін ауыл шаруашылығы министрлігіне субсидиялауды көбейтуді ұсынып отырмыз. Сонымен қатар алдағы жылдары шаруашылық техникасын сатып алуды көздеп отырмыз. Ауыл шаруашылығын соның ішінде етті бағытта асыл тұқымды мал санын көбейту мақсатында 2019 жылдың басында ауыл шаруашылығын дамытудың 2023 жылға дейінгі кешенді жоспар әзірленген еді. Сол кезде ірі қара мал бас санын 27 мыңнан 40 мың басқа дейін жеткізу міндеті қойылған. Бүгінде алға қойылған мақсатқа жету үшін жоспарлы түрде ілгерілеу бар. Сұратын болсақ, ірі қара малдың саны бойынша мысалы 244 мың бас болса, 20 жылдың қорытындысы бойынша қазіргі 465 мың бас, яғни ол екі есе өсті малдың саны. Мал бағуға машықтанған облыс халқы сол кәсібінен әлі де жаңылған емес. Мемлекет тарапынан қолдау тауып, мал бағуды бас табыс деп санайтын ағайын соңғы жылдары төрт түлікті асылдандыруға көңіл бөліп келеді. Жансұлу Жиенқұл, Медет Қайыркенов, Әнуар Нығметжан, Көкше ақпарат.